Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік қызмет пен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша бірқатар заңдарға түзетулерге қол қойды. Осыған орай Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары журналистермен брифинг өткізді. Осы заңның қабылдануымен елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің жаңа кезеңі басталды деп айтуға болады. Жалпы бұл заңның қандай маңыздылығы бар? Бүгінгі брифингтің басты мақсаты осы. Біріншіден, тәуелсіз Қазақстан тарихында тұңғыш рет басшылардың қол астындағы қызметкерлері үшін жауапкершілігі заңнамалық деңгейде бекітіліп отыр. Айта кететін мәселе, мемлекет басшысы 2019 жылдың 20 мамырында барлық орталық мемлекеттік органдардың басшылары қатысқан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша өткен кеңесте қарамағында қызметкерлер сыбайлас жемқорлыққа жол беретін болса, сол қызметші жұмыс істейтін мемлекеттік органдардың бірінші басшылары міндетті түрде отставкаға кету институтын енгізудің маңыздылығын атап өткен болатын. Бүгінгі күні заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес, бірінші басшының тікелей бағынышты тұлғасына қатысты соттың айыптау үкімі күшіне енгеннен кейін 10 күн ішінде немесе ақталмайтын негіздер бойынша қылмыстық іс тоқтатылғаннан кейін отставкаға кетуге міндетті. Сәйкесінше саяси мемлекеттік қызметшілер, яғни министрлер мен олардың орынбасарлары, облыстардың республикалық маңызы бар қалалар мен облыс әкімдері мен олардың орынбасарлары, аудандардың әкімдері, олардың тікелей бағыныстындағы қызметкерлері сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық жасаса міндетті түрде отставкаға кету туралы сұрану керек. Бүгінгі күннің заңының талабы осындай. Енді осы жерде қандай тұлғалар тікелей бағынышты екенін түсіндіріп өтейік. Орталық мемлекеттік органның басшысы, яғни министр үшін бұл оның орынбасарлары, жауапты хатшы немесе аппарат басшысы, аумақтық бөлімшелердің басшылары, яғни белгілі бір министрліктің министрдің орынбасарлары немесе аумақтық департаменттің басшылары сыбайлас жемқорлық фактілеріне немесе сыбайлас жемқорлық қылмыстарына жол беретін болса, онда министрлер сәйкесінше отставкаға беру міндетті. Облыс республикалық маңызы бар қалалар Астана әкімі үшін оның орынбасарлары аппарат басшысы ауданның облыстық маңызы бар қаланың әкімі. Орталық мемлекеттік орган басшысының орынбасары, яғни вице-министр үшін оның қарамағындағы бөлімше немесе тәуелсіз құрылымдық бөлімше басшысы сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаған кезде қызметінен кетеді. Облыс әкімінің орынбасары жергілікті бюджеттен қаржыландыратын атқарушы органдардың басшыларына жауап береді. Аудан әкімі өзінің орынбасарларына, аппарат басшысына дербес бөлімшелер, яғни атқарушы органдардың басшыларына ауыл, кент, ауылдық округтердің әкімдері үшін жауапты. Айта кететін мәселе, мемлекеттік қызмет туралы заңға сәйкес мемлекеттік қызметші осы лауазымға тағайындаған лауазымды тұлғаға орнынан кету туралы өтініш береді. Отставканы қабылдау немесе қабылдамау ол саяси қызметкерді қызметке тағайындаған адамның құзыреті. Егер саяси емес, бірақ А және Б корпусының әкімшілік мемлекеттік қызметшілері болып табылатын барлық басқа басшыларына тікелей бағынышты қызметкерлер сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық жасаған жағдайда алдыңғыларға, яғни А және Б корпусының лауазымды тұлғаларына тәртіп жауапкершілік қарастырылған. Жоғарыда атап өткен президенттің қол қойған заңның екінші ерекшелігі, екінші маңыздылығы, бұдан былай мемлекеттік органды басқаратын басшылар сол мемлекеттік органдарда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында жасалып жатқан жұмыстар үшін жауапкершілігі, яғни тиісті деңгейде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында жұмыстар жүргізілмесе немесе мүлдем жүргізілмейтін болса, онда тәртіптік жауапкершілік қарастырылған. Осылайша агенттік өзінің басты міндеті мемлекеттік органдардың басшылардың сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытындағы жұмыста олардың сөз жүзінде емес іс жүзінде іске асыруға барлық жағдай жасайды деп ойлаймыз. Осылайша мемлекет басшылардың жеке жауапкершілігі туралы тапсырмасы сөзсіз орындалып жатыр. Ендігі кезекте келесі ерекшелік
келесі жаңашылдық бұл елімізде нормативті актілердің жобаларына сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптама енгізуге қатысты. Бұл да тікелей мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тікелей тапсырмасына сәйкес келеді. Биылғы жылы, яғни ағымдағы жылдың 2 қыркүйегінде Қазақстан халқына арнаған жолдауында елбасы елімізде қабылданатын барлық нормативтік актілердің жобаларына сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптама жүргізу қажеттілігін атап өткен болатын. Бұл дегеніміз не? Біріншіден, көптеген нормативтік құқықтық актілер қабылданып жатыр. Болашақта оның қандай сыбайлас жемқорлық тәуекелдер бар, нормалар бар, соған тікелей сарапшылар тартылады. Сондай-ақ кез келген біздің елдің азаматы сол нормативтік құқықтық актінің жобасымен таныса отырып, өздерінің ұсыныстарын енгізе алады. Осылайша елімізде кері байланыс орнатылып, нормативтік құқықтық актілердің қабылдауына тікелей азаматтардың қатысуына мүмкіндік беріледі. Заңдарға енгізілген түзетулер басшылардың, соның ішінде министрлер мен әкімдердің сыбайлас жемқорлық үшін оларға бағынышты адамдар тартқан жағдайда дербес жауапкершілігін белгілеу туралы норманы қамтиды. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.